Assalamu alaikum. Bugün жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Қарапайым халық 10 сотық жер телімін ала алмай жүргенде Болат Назарбаев қанша гектар жерді заңсыз иемденген? Қаскелең, Талғар, Алматы, осы Нұрсұлтан қалаларында. Бұл жерлердің нарықтағы құны қанша миллион доллар тұрады? Мұнайдың үстінде отырған Қазақстанда дизель отынының жетіспеушілігіне кім кінәлі? Жоқ, ол кісілер ешқандай ескерту де айтқан жоқ. Дизельдің жоқтығынан қоғамдық көліктердің жолға шыға алмай қалғанын биліктегілер біле ме? Қазір тапқан ақшасының жартысы тек қана жолмен кетіп жатыр. Атом электр станциясының дәл Балқашта салынуына кімдер наразы? АЕС-тің Балқаш көліне қауіпі бар ма? Енді жол бойында тоқтай қалып адам әкететін такси жүргізушілері қалай жауапкершілікке тартылады? Бұл жерде автоэкипаж тұрып, сол кісілердің жолдың егіне, жолдың ортасына шықпауын қадағалайды. Алтын Орда базарындағы ұзын сонар кептелісті азайту үшін қанша сергек камералар орнатылады? Атышулы Астана ЛРТ ақшасын жымқырған фигуранттарға қатысты алдын ала тыңдау басталды. Сотталушыларға 5,8 миллиард теңгенің қалтасына бас деген айып тағылып отыр. Осыған дейін кінәлі деп танылған 7 адамға 7 жылдан 11 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған еді. Оларға қатысты үкім күшін жойып, қазір қайтадан сот процесі басталған. Бүгінгі тыңдауымда Астана ЛРТ компаниясының бұрынғы басшысы Талғат Арданның адвокаты онымен, яғни Талғат Арданмен байланысқа шыға алмай жүргенін айтып, бүгінгі сот отырысында Талғат Арданның мүддесін қорғай алмады. Естеріңізге салайық, бұл іске жауапты Елорда әкімінің бұрынғы орынбасары Қанат Сұлтанбеков пен Астана ЛРТ компаниясының бұрынғы басшысы Талғат Ардан шетелде қашып жүр. Болат Назарбаев 5 жыл ішінде 244 гектарға жуық 59 жер телімін заңсыз иемденген. Қаскелең, Талғар, Нұрсұлтан қалаларындағы бұл жерлердің бағасы нарықта жүздеген миллион доллар тұрады. Бұл туралы Аманат партиясы жанындағы мемлекеттік басқаруды дамыту және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі республикалық қоғамдық кеңестің кезекті отырысы кезінде кеңес төрағасы Ерлан Саиров айтты. Мәжіліс депутатының дерегінше Болат Назарбаев бұл ауқымды жерде 4-5 қабатты коттедж бен әмбебап базарлар тұрғызуға алған. Қымбатшылыққа қос бүйірден қысып, қарапайым халықтың халі шатқаяқтап тұрғанда мұндай өрескел заңбұзушылыққа көз жұма болмайды. Өйткені бұл әлеуметтік алауыздыққа әкеледі, дейді депутат. Тіптен билік басында жүріп, көз қысты бармақ басымен алынған жер телімдерінің құжаттары қолында екен. Болат Назарбаевпен қатар Тимур Құлыбаевтың да Қазақстанның әр өңірінде, емденіп алған жерлерін жуық арада әшкере етемін, дейді Саиров. Болат Назарбаев деген азамат енді түсінікті ғой. Өзінің сол ықпалын пайдалана отырып, Қаскелең, Талғар, Алматы, осы Нұрсұлтан қалаларында 244 гектар 59 үлкен нысандарға осы жер ресурстарынан жер алған. Әрине, бүгінгі таңда егер қарайтын болсақ, Қазақстанда 2 миллионнан астам азамат 10 сотық жерін ала алмай телміріп отыр. Қайрат Сатыбалдыұлына және басқа да тұлғаларға қатысты тергеу аяқталды. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет хабарлады. Тергеу кезінде айыпталушылардың заңсыз сатып алған активтерімен жалпы сомасы 240 миллиард теңгеден астам ақшалай қаражат мемлекетке қайтарылды. Сондай айыпталушылардың басқа да заңсыз активтері іздестіріліп жатыр. Елде және шетелде қосымша жылжымайтын мүлік, автомобильдермен жалпы сомасы 400 миллиард теңгеден астам ақшалай қаражат анықталған. Жуық арада бұл мүлік мемлекетке қайтарылады. Алматыдан 30 шақырым жердегі Қарой халқының тапқанымыздың барлығы таксиден артылмайды деп арызданып жатыр. Ел мекенге қатынайтын қоғамдық көлік осыдан 10 күн бұрын тоқтап қалған. Міне содан бері қарыс қадам жердегі қалаға қатынау үшін әр тұрғын күніне кем дегенде 3000 теңге жұмсайды екен. Ал шенеуніктер шағым тыңдап проблемамызды шешіп бергеннің орнына көпшілікті күлкетеді, дейді ашынған ауыл тұрғындары. Әрі әкімдік өкілдері өздері де бұқараның бас ауруына айналған мәселені реттеуге қауқарсыз екенін мойындап отыр. Осыдан 10 күн бұрын Қарой округіне қатынайтын 10 қоғамдық көлік қыс тасымалын тоқтатқан, содан бері елді мекен халқы үшін Алматыға жетудің өзі мұңға айналып, себебі тапқан табыстарының жартысы таксиге кетеді. Мәселен, бұған дейін қалаға 230 теңгемен жететін ел енді жолға күнделікті кемі 3000 теңге жұмсауға мәжбүр. Оның өзі көлік табылған кезде, дейді қарайлықтар, өйткені тұрғындар таңмен таласа тұрып сағаттап такси күту керек, болмаса жұмысқа кешігеді. Бір үйден қалаға 4 адам, 5 адам қалаға қатынайды, оның екеуі студент. Қалғандары жұмысшылар.
Tapkan akşası, kadir azık tülkün bağası ol şartlar kettir, bilesizdir. Kadir tapkan akşasının jarısı tek kona jol menge tıvatır. Salon 1000 tenge. Na, Basirke barışın. Şimdi kalanın ajana, oğay men, nemen jetip olamız, arğadaşı. Soğa de, baru, na, Basirke, 10 minuttık jerge, baru kelimiz 2000 tenge gerek. Daşı odan da köp gerek. Misal, zatımız köp bolsa, taksiler üy almaydı. 2,5-3 мың теңге алады. Көпшілік қоғамдық көлік қатынасы тоқтайтынын ешкім ескертпеді деді. Әрі еліміздегі ең ірі мегаполистің іргесінде отырып, жаңа автобусқа жармағандарына қайран. Сондықтан олар аудан билігінен қазіргі автопаркпен келісімді бұзып, басқасын табуды талап етіп отыр. Негізгі шарт қоғамдық көлік қала стандартына сай болуы тиіс. Шенеуніктер де автобустардың жүрмей қалатынын білмедік деп отыр. Ол кісілер ешқандай ескерту де айтқан жоқ. 6-15 күн тоқтатып тастады. Мен бұрында іске автопаркке бардым өзім. Бүткіл біздің автобустар барлығы со жаққа қойып қойған. Округ әкімі қоғамдық көлік дизель тапшылығына байланысты тоқтатты деді. Қазір тиісті шаралар қолға алынып, дизель де жеткізілген екен. Бірақ бұл бағыттағы автобустардың қашан қатынай бастайтыны белгісіз. Әзірге ауыл халқын тасуы тиіс темір тұлпарлар автопаркте әлде қаңтарылып тұр. Ал бекет басшылығы орында жоқ. Соған қарағанда қарауылдықтардың талабы дәл қазір орындала қоймайтын секілді. Нұрболат Жаңабекұлы, Ринат Әбілқайыров, Информбюро, Алматы. Байқағанымыздай таяқтастам жерге қоғамдық көліктің қатынауы айтарлықтай қиындаған. Қала маңындағы елді мекендерде тұратын азаматтар үйлеріне таксимен баруға мәжбүр. Енді жолай көлік тоқтатудың өзі оңай болмайтын түрі бар. Алматыдан шығар жолдағы көлік қозғалысын бүгіннен бастап сергек камералары бақылайды. Сергек арқылы полиция заңсыз жерде тоқтап жолаушы алған көлік жүргізушілеріне айыппұл салады. Ал Шалғай ауыл тұрғындары болса, көлік тоқтамаса үйімізге қалай жетеміз деп сарбайымға салынып отыр. Толығырақ келесі материалда. Мына төрт жолақты даңғылда қаладағы жұмысын аяқтап облысқа қатынайтындар көлік тоқтату үшін жол жиегі ғана емес, бойына дейін шығып кетеді. Сонымен ала кетем дейтіндер тоқтап, көлік кептелісі пайда болады. Кешкі уақытта көліктермен халық қоса шулайтын бұл жолдағы мәселені көліктерге арнайы аялдама шешеді дейді тұрғындар. Өткені мен қайтамын да, соған қайту үшін арнайы тоқтайтын орын істеме, барып та камераны қойып қойды ана. Халықты ешкім ойлап отқан жоқ сөздің ашығы. Я сама живу далеко от города, поэтому да, знаю и почти каждый день тут стою, ловлю такси. Потому что многие без машин на такси. Сейчас, например, фабричный на такси только добираться. Маршруток нет. Райымбек даңғылында енді жол жиегіне тоқтап, жолаушы отырғызып алғандар қатаң жазаланады. Қаншама адамның такси ұстамақ боп, жолға шығып, жасанды кептеліс тудыруы жол қозғалысы қатысушыларының өмірі мен денсаулығына қауіп төндіреді дейді тәртіп сақшылары. Айтуларынша, жағдай енді жіті бақыланады. Бұл жерде автоэкипаж тұрып, сол кісілердің жолдың иегіне, жолдың ортасына шықпауын қадағалайды. Және де осы жерде көліктер тоқтамаудың жолын бөгейді. Алматы қаласы полиция департаменті әкімшілік полиция басқармасы дерегіне сүйенсек, қалыптасқан жағдайды дұрыстау мақсатында сергек камералар қолданылмақ. Камералардың көмегімен көлік қозғалысын бақылау отыру, яғни жүргізушілердің белгіленбеген жол бөлігінде тоқтамауын қадағалайды. Азамат Қабетов, Владислав Шишко, Информбюро, Алматы. Қазақстанда атом электр станциясы салынса, Балқаш көлі аралдың күйін кешпей ме? Қоғам белсенділері, экологтар, әзіресе Алматы облысы үлкен ауылының тұрғындары станция салынады дегелі бері осы мәселеге алаңдап жүр. Балқаштың су қоры азайып, экологиялық жағдайы апатты күйге түсе ме деп күдіктенеді. Әйтсе де, экологиялық реттеу және бақылау комитеті атом электр станциясы салынғанның өзінде Балқаштың су қоры азаймайтынын айтып отыр. Себебі қазірдің өзінде көл арнасынан асып су тапшылығы жоқ көрінеді. Әрине біз сараптама өткіземіз жоба болып жатқан кезінде бүкіл экология сұрақтарды қоямыз. Үш мәселе болады. Ең бастысы меніңше ол біріншісі бүкіл экологиялық сай болу керек. Судың сапасына өзгерту, оның әсері бола ма? Жаңа бүкіл жәндікке, өсімдікке, ауаға, қалдықпен қандай әсері болады? Су комитетінің мәліметі бойынша су мұқтажы, су қолданатыны Балқаштың көлеміне әсер ететіндей деңгейде емес. Қазақстанда 600-ге жуық емхана жетіспейді. Оның үстіне дәрігер тапшылығы тағы бар. Әсіресе Шалғай елді мекендерде жағдай тіптен күрделі. Медицина қызметкерлері болмағандықтан фельдшерлік акушерлік пункттер жабық тұр.
Мәселен, Қарағанды облысы, Тоғызқұдық ауылындағы тұрғындар ауылда тым болмаса бір ақхалат маманның жоқтығынан ауырсақ та, алыстағы аудандық емханаға өз аяғымызбен баруға мәжбүрміз дейді. Мыңнан астам тұрғыны бар Тоғызқұдық ауылында емхана атаулы мүлдем жоқ. Тек тұрғын үйдің ішінде орналасқан шағын фельдшерлік пункті бар. Бірақ оның өзі халыққа қызмет көрсетпейді. Өйткені тиісті дәрігері жоқ. Салдарынан бас ауырып балтыры сыздаған тұрғындар 30 шақырым жердегі аудандық емханаға баруға мәжбүр. Мына ауылымызда бізде дәрігер жоқ. Біз ең қалған ауылымыз. Ауру аналар бар, ауру балалар бар. Қазір біз өз бір семьяда екі мүгедек бармыз. Шалым мен кеше балансаға жатып қалды. Асмадан боп. Оны қайтып апарып жатқыздым, қалаға жолмен апарып жатқыздым мен. Дәрігермен ғана күн көрмейді. Бізде дәрігерден болмайды. Біздің ауылымызға дәрігер қажет, ауылда тұру керек дәрігер болғаннан кейін. Мына дәрігеріміз жоқ, жаңа мына кісілер айтып жатыр ғой. Мен кантерімізді әкімге кантер де жоқ. Әйтеу әкім бар дейміз, ол кісіде әйтеу отыр енді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы ауылда тұрақты дәрігердің жоқтығын өздері де мойындап отыр. Олар келер жылы талапқа сай амбулатория салу қарастырылып жатқанын айтады. Ал өңірде небары 34 емхана бар. Биыл тағы үшеуі іске қосылмақ. Бірақ оның өзі қалалық тұрғындардың игілігіне жұмыс істейтін болады. Тоғызқұдық амбулаториясына аптасына 2 рет Ботақарадан дәрігерлер барып тұрады. Қазіргі уақытта амбулаторияға дипломмен ауылға деген бағдарлама бойынша медбике қабылданды. Жалпы ел бойынша емдеу мекемелеріне 14600 медицина қызметкері жетіспейді. Оның ішінде 7000-нан астамы дәрігер. Әсіресе дәрігер тапшылығы Алматы, Солтүстік Қазақстан, Маңғыстау және Шығыс Қазақстан облыстарында ушығып тұр. Диана Сапарқызы, Информбюро. Тікелей эфирде Информбюро. Қазақстанда алдағы күзден бастап тұрғын үй бағасы арзандайды. Еліміздегі жылжымайтын мүлік сату орталықтарының мамандары осылай деп болжап отыр. Олардың мәліметінше жер үйлердің құны қазірдің өзінде түсе бастаған. Соған қарамастан сатып алушы жоқ. Дегенмен жылжымайтын мүлік нарығының сарапшылары бұл пікірді жоққа шығарады. Айтуларынша жаңа тұрғын үй кешендеріндегі пәтер құны шарықтамаса кері кетпейді. Баға саясатына құрылыс материалдарының қымбаттауы себеп. Жылжымайтын мүлікті сату орталығының директоры Нұрлан Досымбеков биыл күзде тұрғын үй нарығында тоқырау байқалады дейді. Айтуынша жыл басындағы қаңтар оқиғасы, одан кейінгі саңырауқұлақтай қаптаған санкциялар, инфляция сияқты экономиканы кері тартқан жағдайлар жалпы сауда-саттықты тежеп тастады. Соның салдарынан кез келген санаттағы тұрғын үйлердің нарқы айтарлықтай төмендеп кетті дейді. Қазір жер үйлердің өздері көбісі сату қиын болып тұр. Сол себептен қазір көп жаңағы меншік иесінің егелері өздері бізге хабарласып бағаларын түсірткізіп жатыр өздері. 15-20%, кейбіреулері 30%-ға дейін түсіріп жатыр. Пәтерлердің де бағасында біршама төмендеу байқалады дейді. Сала мамандардың айтуынша екінші деңгейлі көп қабатты үйлердің құны тек 5%-ға ғана арзандаған. Ал бұған дейін бағасы аспандап кеткен су жаңа тұрғын үй кешендерінің биыл күйі болмай тұр дейді орталық өкілдері. Себестоимость деген бар. Себестоимостьтан бөлек тағы прибыль болмаса ешкім жұмыс істемейді ғой. Сол себептен тұрғын материал қымбат болып келеді. Конечный бағасына да әсер етеді. Қазір мысалы үшін бізге көп подрядчиктер хабарласады да 450-ден дейді квадратный метр, ақырында 350-ге дейін түсіріп жатыр, сатып беріңдер деп. Ал жылжымайтын мүлік нарығының сарапшылары биыл күзде бағаның ауытқуы айтарлықтай болмайды деп болжайды. Өйткені жиын терім науқанынан пайдаға кенелген жұрт жылжымайтын мүлікті меншіктеп алуға асығады. Сондықтан сауда саттық жасалады деген пікірде. Жаңа үйлердің бағасының өзгеру коридоры біздің ойымызша, яғни минус 0,5%-дан плюс 0,5%-ға дейін осы коридорда өзгеретін түрі бар. Ал егер де қолданыстағы бар үйлерді алатын болса, олар біздің ойымызша бір қалыпты нөлде тұруы мүмкін, немесе кішкене жоғарылауы мүмкін. Дегенмен кей сарапшылар құрылыс материалдарының анағұрлым қымбаттауы мен инфляцияның өсуі су жаңа пәтерлердің құнын одан әрі шарықтататынына сенімді. Ал баспанасыз жүрген жандар банк арқылы қарызға белшеден батса да басыбайлы өз меншігін қамдап қалары сөзсіз деп отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро, Шымкент. Қостанайда 50-ге жуық жас отбасыға жас шаңырақ жеңілдетілген бағдарламасы арқылы баспана берілетін болды. Мұндай мүмкіндік әкімдікпен отбасы банкінің екі жақты келісімі негізінде жүзеге аспақ. Ал жеңілдікпен берілетін пәтер кезегіне тұру үшін жастар сұранысқа ие салаларда кем дегенде бір жыл жұмыс істеуі керек.
Қостанай қаласында жас шаңырақ бағдарламасы іске қосылды. Жоба аясында жасы 35-ке толмаған медицина, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және әлеуметтік орталықтардың мамандары үйлі бола алады. Талап бойынша баспаналы болғысы келетіндердің отбасының бір адамына шаққандағы соңғы 6 айдағы табысы 6 ең төменгі күнкөріс деңгейінен аспауы тиіс. Бұл үшін 350 миллион теңге жеткілікті бюджеттен, одан бөлік 350 миллион теңге отбасы банкінен бөлінді. Келер жылы біз бұл қаражатты ұлғайтамыз, ал биыл кем дегенде 50 жас отбасы баспаналы болу керек. Алдағы уақытта Қостанайдан бөлек Рудный, Лисаков, Жетіқарада бағдарлама жүзеге асатын болады, кейін аудандарда да жұмыс істейді. Әуелде бұл бастаманы қоғамдық даму басқармасы ұсынған, содан соң бағдарламаны жергілікті әкімдік пен мәслихат депутаттары, отбасы банкінің өкілдері қолдапты. Үміткерлердің жеке басында және оның жанұясындағы адамдарға соңғы 5 жыл көлемінде баспаналар болмау керек. Сондай-ақ өтініш берушілерді іріктеу бал беру жүйесі арқылы жүргізіледі. Сосын осы балды есептеп тәуелсіз комиссия іріктеуден өткендердің тізімін жасайды. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетов өтініш берушілерді іріктеу барынша ашық түрде жүргізілу керек екенін айтады. Ал жас отбасылардың жеңілдікпен баспаналы болуына мүмкіндік беретін мұндай бағдарламаға қоғам белсенділері де оң баға берді. Осы мүмкіндіктер арқылы, яғни көмектесу арқылы, осындай балдар арқылы жастар осы жерде де өзінің тұрмысын табуға, яғни үй тұрмысын табуға осы процесс жеңілдетеді. Пәтер алғандар үшін жеңілдетілген несие көлемі бір айға шаққанда 116 мың теңге көлемінде болады. Қазір жалдамалы пәтерлерді күнелтіп жүрген жастар бұл жеке баспанамызға қол жеткізу үшін таптырмас мүмкіндік дейді. Абай Нұржанұлы, Нина Шаппа, Информбюро, Қостанай облысы. Маңғыстау облысында 30 жыл бойы халыққа қауіп төндірген Қошқарата қоймасын қалпына келтіру жұмысы жүргізіліп жатыр. Ондағы әлсіз радиоактивті қалдықтардың топырақ бетінен орналасуынан жақын маңдағы 3 елді мекенге қауіп төніп тұр. Сондықтан өңірдің экологиялық мәселесі республика деңгейінде өте өзекті. Былтыр қыркүйекте президент үкіметке және облыс әкімдігіне Қошқарата қалдық қоймасын 3 жыл ішінде аяқтауды тапсырып еді. Ал осыған дейін мамандар 426 гектар жерге рекультивизация жасап үлгеріпті. Қалдық қоймасы орналасқан экологиялық аймақта шамамен 372 мың адам тұрады. Қоймадағы қалдықтардың ауданы 6600 гектарды құрайды. Осы маңызды мәселені шешуге былтыр республикалық бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінген. Мамандар бірден іске кірісіп, 266 гектардан астам жерге 819 мың метр куб топырақ төзеген. Қазірде техникалық қадағалау жүргізіліп келеді. Жергілікті әкімдіктің мәліметінше, қазына қаржысынан бөлінген қаражат толықтай игерілген. 2022 жылға біз республикалық бюджеттен 3 миллиард теңге бөлінген болатын. Наурыз айында осы құжатқа түзету енгізу бойынша жиналыс өткізген болатын. Осыған хаттама жасалып, түзету енгізілді. Биыл бөлінген 3 миллиард теңге қаражатқа мамандар 905 гектар жерге рекультивация жұмыстарын жүргізуі тиіс. Яғни жерді қайта құнарландыру үшін биыл қалдық қоймасының шамамен 160 гектар жеріне топырақ төселген. Қошқарата қалдық қоймасын рекультивациялау бірінші кезегін түзету бойынша мемлекеттік сараптама қорытындысы мен мемлекеттік экология сараптамасы оң қорытынды берген екен. Кесте бойынша құрылыс жұмыстары жалғасуда. Оған өздеріңіз көріп тұрғандай 20-ға жуық әртүрлі арнайы техника жұмылдырып, осы жылға бөлінген ақшаларды игеру үстіндеміз. Жоба жұмысы арнайы кесте бойынша жүзеге аспақ. Осылайша улы қалдықтар қоймасын қалыпқа келтіру үшін алдағы жылдарға сұратылған қаражат әкімдік тарапынан қолдау тауыпты. Зұлқарна Ермұратұлы, Махаббат Нұржанқызы, Фархат Шаткам, Информбюро, Маңғыстау облысы. Халық банк ұйымдастырған науқанның екінші жеңімпазы анықталды. Алматы қаласының тұрғыны бизнес үшін өте ыңғайлы әрі үнемді Chevrolet Damas микровэнін ұтып алды. 10 мыңнан аса кәсіпкер мен заңды тұлғалар қатысқан науқан жыл соңына дейін жалғасып, барлығы 7 автокөлік ойнатылады. Халық банк ұйымдастырған науқан әлі де жалғасып жатыр. Оның аясында 7 көлік ойнатылады. Екінші темір тұлпарды жеңіп алған кәсіпкер Виталий Мерзлекин акцияға бағын сынап қатысқан екен, алайда оның айтуынша жеңімпаз атану үш ұйықтасам түсіме кірмеген дейді. Енді Алматы қаласының тұрғыны тосын сыйлықты кәсібін дөңгелетуге пайдаланбақ. Тауарларды сатып алушыға жеткізумен айналысамыз. Жұмысқа үнемді әрі ыңғайлы көлік деп білемін. Мұндай жүлделер кәсіпкерлерді жақсы жұмыс істеуге, табысын арттыруға көмек түсетіні сөзсіз. Банк өкілдерінің айтуынша науқанның шарттары өте жеңіл. Бизнес иелері халық банктің POS және QR терминалы арқылы төлем қабылдап, ай сайын кемі 10 транзакция жасауы керек. Аударымдардың жалпы сомасы 10 000 теңгеден артық болуы шарт.
Екінші рет ойнатылған ұтыста Алматы қаласындағы кәсіпкердің бағы жанды. Науқан жалғасып жатыр, тағы 5 көлік ойнатылады. Барлық бизнес иелерін акцияға белсенді түрде қатысуға шақырамын. Су жаңа көлік ұтып алуға кәсіпкерлер мен заңды тұлғалардың мүмкіндігі бар. Жеңімпаз науқан өткізу шарттарына сәйкес келетін барлық қатысушылар арасында банктің әлеуметтік желідегі ресми парақшаларында тиражық комиссияның қатысуымен кездейсоқ сандарды шығару әдісімен анықталады. Азамат Қабетов, Владислав Шишко, Информ бюро, Алматы. Сәрсенбідегі жаңалықтар легі осындай. Онымен өздерін станстырған ерғанат көп жасар, көп жасайды. Сау болыңыздар.